Әлбетте, адал нәрсені, ол мәселен, адал деген нәрсе қалай болады? Адал деген нәрсе көп нәрселерді өз ішіне алады. Соның ішінде біздің жейтін нәрселерімізді өз ішіне алады. Мұсылман адам жейтін нәрседе адал нәрсемен жеу керек, арам нәрседен ұзақ болу керек. Адал дегенде, бұл мәселен, жұмыста да адалдық болады, арамдық болады. Арамдық деген нәрсе біреудің ақысын ішіп арам. Одан біздің дініміз өте не қылады, біреуге өтірік айтып арам. Ол нәрседен ұзақ болу керек. Мәселен, ислам діні адамзаттың табиғатына сай дін де бұл. Енді неге десе ислам діні бұл Алла Тағаланың діні де. Алла Тағаланың діні ол мәселен адамзатқа лайық дін. Сол себептен мәселен қайсы нәрсені арам болған болса Алла Тағала ол адамзатқа зияны бар нәрселер. Қайсы нәрсені адал болған болса адамзатқа пайдасы бар нәрселер. Мысалы арақ. Маскүнемдіктен қанша адамбыз, қанша семья біз болып жатыр. Маскүнемдіктің арқасынан қанша адам неше түрлі ауруларға жолығып жатыр. Наркотиктің несінен қанша түрлі аурулар шығып жатыр. Не нәрсені Алла Тағала харам қылған болса, адамзатқа одан ешқашан пайда келген жоқ. Тек қана зиян келіп отыр. Нені адал қылған болса, ол адамзаттың осы өміріне керек заттарды адал қылып қойған.